Бұл видео басталмастан бұрын, достар, сіздерге мына каналды көрсеткім келеді. Бұл бала FIFA Mobile және де басқа ойындарды түсіретін болады. Достар, біз оған 30-40 подписчикті жинап берейік. Сосын не істейміз? Конечно, видеомызға кетеміз. Ал біз кеттік. Достар, бүгін бізде мынандай ойын. Бүгін кезектен бұл ойынның аты Hide Online. Бұл Play Marketте бар. Енді мен сол жерден скачать еттім бұны. Мінекей, біз адам немесе зат боламыз да, мынандай, енді қазақша қалай айтатынын білмеймін, мынандай охотниктерден қашамыз. Сондай бір қызықты ойын. Мінекей, мен қазір охотникпін, бірақ қазір шыққанда зат болып шығамын. Қазір күтейік енді мыналардың болған. Достар, жаңа интроны көрген шығарсыздар. Жақсы шықты ма, жаман ба, соны комментарияда жазып кетеміз. Және де жаңа Forest TV-ға 30-40 подписчикті жинап берейік. Бұл бала әртүрлі заттар түсіретін болады. Енді күтейік мыналарды болғанын, сосын біз де шығамыз. Тек осы бір зат қалды, қалғанының бәрі өлген. Мына панда деген қалған, соны өлтірсін, немесе ұтылады адамдар. Болды, достар, енді біз қазір зат болып шығамыз. Мінекей, қаштық, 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 қаштық. Ой. Кет, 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 қаш, қаш, қаш. Жүгір, жүгір. Достар, бұл жерде мынандай бірдеңе бар, қазір көрсетемін. Бұл ше? Ай, жоқ, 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 істей алмай қалдым мен. Достар, ештеңе етпейді, қазір қайтадан шығамыз. Қазір менде тірілетін зат бар, міне мынандай аптечканы сурет тұрған. Біз мынаны басамыз және де шығамыз. Қазір мына стаканға айналу керек. Жоқ, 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 охотниктер. Біз енді мына жерге бүйтіп тұрып аламыз. Бізді байқамайды деп ойлаймын, енді бүйтіп қашамыз. Қашамыз. Бізді ұстап алмас үшін. Жоқ, жоқ, жоқ. Оны біз алдауымыз керек. Көрмеу керек. Ай, жоқ. Кет, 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 кет. Қаш, қаш, қаш. Болды, біз қашып кеттік. Мына жерде Даша деген қыз бар екен. Достар, осы видеоға лайк басып кетейік және де каналға бірінші рет келсеңіз, подписаться етіп кетіңіздер. Және де сіздердің комментарияларыңызды жазыңыздар, ал мен лайк басып шығамын. Топ комментарий кім жазады, соған лайк басамын. Кет, қайтадан шығамыз. О, мен бензинмін ғой. Сосын мынандай бірдеңе бар еді. Істелінсе. Ой, жоқ, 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 жоқ. Қаш, қаш, қаш. Енді біз 40 секундтай шыдауымыз керек. Жоқ, жоқ, жоқ. Мә саған. Мынаны қараңыз, достар. Қаштық, қаштық, қаштық. Қаштық, қаштық. Жоқ, жоқ. О, болды. Достар, оны көрдіңіздер ма? Мені көрмей кетті. Достар, мен өсіп тұрсам ше? Олар мені көре ме екен? Көруі де мүмкін, көрмеуі де мүмкін. Міне, мына адамдар жүр. 4, 3, 2, 1, біз ұттық. Мінекей. Енді біз охотник боламыз, мінекей. Кеттік. Достар, сіздер менің атымды білмесеңіздер, комментарияға атың қандай деп жазып кетіңіздер. Мен сол жерде жауап қайтарам. Және де нешінші жылғы, нешінші қашан туған күнім екенін бәрін айтамын. Егер сіздерге қызықты болса. Мінекей. Осы мен бұл ойынды өзім жаңа жаздырғанмын. Сол үшін менде ондай заттар жоқ. Көбісі мына жерге келеді. Бірақ жоқ екен, иә. Мына жерді іздейік. Олар мынаның ішіне кіріп кеткен де шығар. Ол сондай бір баг. Өлтіріп шеш ана, не қылып тұрсыңдар? Қашпайсың. Қайда кетті, қайда? Қайда кетті ол бәле, міне. Міне тағы біреу жүр. Оны біз бүйтіп атамыз, ол қашып кетеді. Сосын мына жерден шығады. Біз оны қайтадан атамыз. Достар, көбісі осындай сок болады, себебі оны ату қиын. Ол кішкентай болған соң ату да оны қиын болады. Енді нешеуі қалды оларда? Соңғысы Джон қалыпты. Джон. Аты өте екен. Ол мына жақта екен, белгілі. Әлде жоқ па екен? Жоқ екен бұл жерде. Да, мына жақта болу керек. Іздейміз. Мына екеуі біртүрлі болып тұр екен. Атып көрейік. Енді оны біз міне мына жерден іздейміз. Таптық. Достар, егер сіздер менің сәлем көріп түсіргенімізді қаласаңыздар, комментарияға жазып кетіңіздер. Мен бұны міндетті түрде түсіретін боламын. Егер қаласаңыздар, жазарсыздар. Қаламасаңыздар, жазбай қойыңыздар деп қояйын ба. Мен білем сіздердің сәлем көріп қалайтындарыңызды. Себебі сіздерге осындай заттар ұнайды. Көбінесе Майнкрафт. Мен мұрным аға бастады, енді мән бермей ақ қойыңыздар. Тек видеоны қарап отыра беріңіздер. Ал біз мына жерде бүйтеміз. Және де бүйтеміз. Сосын бүйтеміз. Болды. Міне біз мынаның ішіне кіріп кеттік. Осындай бір баг. Олар бізді ұстай алмайды, бірақ олар мені бомбамен ұстады. Ал біз болсақ өстіп қашамыз. Менің 18 жаным қалды, достар. 18. Біз бүйтіп мына жерге тұрып аламыз, егер көрмесе тұра беретін боламыз. Жоқ, біз мынаған айналамыз. Сосын бүйтіп мына шетке тұрамыз. Бізді ешкім көрмейді деп ойлаймын. Не болды? Сразу өлтіріп салды мені. Кеттік, соңғы рет шығамыз. Ұсталып қалмасақ. Жоқ, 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 ұсталдық, ұсталдық. Ұсталдық, ол бочка үлкен. Ұсталамыз. Жоқ, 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 кет. Ай, жоқ. Қашамыз, қашамыз, қашамыз. Қашамыз. Және де бүйтеміз. Сосын қашамыз қайттан. Үстіге барамыз. Үстте не істейміз? Ештеңе істемейміз. Тығылуымыз керек. Біз тапсақ, бізді көре ме екен? Көреді. Сірә. Енді біз қай жерге тығыламыз? Неизвестно деп қояйық. Бүйтіп тұрайық. Көрсе көреді, көрмесе көрмейді. 30 секунд шыдау керек. Ұсталып қалмасақ болды. Достар, қазір охотник боламын, сосын осы видеоны аяқтайтын боламын. Күн сайын видео шығатын болады, алдындағындай тоқтап қалмайтын боламын енді. Алдында мектептен кеш келіп, сосын үлгермедім. Үйде жұмыс көп болды. Мен уақытым болмады десек те болады. Мә, сатып алуға болады екен мынандай зат. Бүйтіп қояйық. Кешегі мен үй салғанымызды көрген шығарсыздар. Оның ішін мен өзім істедім, бірақ сыртан басқа ютуберден қарап алдым. Мен плагиат зат деп жүрмеңіздер, тек қызыққа істедім. Көбінесе Жанила деген қыз топ комментарий жазады. Күшті. Сосын кім еді? Ұмытып қалдым. Мына екеуі біртүрлі тұр, бірақ қыпсыншы. Қайдан білеміз? Зат па, зат емес па? Көбінесе олар мына жерге келеді. Айттым ғой. Қашты, қашты, қашты. Ұстаңдар. Болды. Енді бір рет зат болып ойнап кетейік, сосын видеоны аяқтаймын десек те болады. Мінекей достар, мен бүйтіп тығылып қалдым, енді олар мені көрмейді. Көруі мүмкін. Ой, көрді, көрді. Неге ғана айттым екен? Мә саған. Ух, достар, қаш, қаш, қаш. Ұсталып қалуға сәл қалдым. Достар, мен оны алдап кеттім. Ол алданып қалды. Ей, не болды? Неге? Жоқ, салдым. Енді менде қайтадан шығатын зат жоқ. Бұны сатып алуға болады тек. Ерден қазақ сияқты тығылсын қарашы, жөндеп тығылмай ма? Достар, енді мен бұл видеоны аяқтаймын. Келесіде сәлем көріп түсір деп жазсаңыздар, түсіретін боламын. Ал біз видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыздар.